Ассалаумағалейкум, ұлдала, сіздермен бірге менің әріптесім Алмас Тоғай және мен Ердана Ержанұлы барынша қызықты екі сағаттың бүгінгі кепілдігін біз береміз. Қайырлы таң, жетмен мен жеті өміндер, ханымдар мен мырзалар. Біз бүгін бастаймыз қараш айының 9-шы жұлдызы. Ендеше әдеттегідей бүгінгі таңды кім қалай қарсы алды? Бүгін испаниялық футболшы Хави Эрнандес ресми түрде Барселонаның бас бапкері қызметінде оянды. Клуб басшылығы Хавиді жанкүйерлерге таныстырып, баспасөз мәслихатын өткізді. 41 жастағы маманмен келісімшарт 2024-25 жылғы маусымының соңына дейін жарамды. 28 қазанда енді бұрынғы бапкері болып қалған Рональд Куман Барселонадағы қызметін босатылды. Маман Испания чемпионатында Райо Валеканы клубына қарсы ойында Барселонаның 0-1 есебімен жеңілгеннен кейін кетті. 41 жастағы Ван Епин есімді азаматша ғарышта ашық кеңістікке шыққан тұңғыш қытайлық әйел болып оянды. Ол Қытайдың ғарыштағы Тяньгун станциясынан шығып, миссия командирімен бірге ашық кеңістікте 6,5 сағат жұмыс істеді. Олар бірнеше жұмысты орындап, ғарышкерлерге арналған киімді сынақтан өткізді. Айта кетейік, Қытай Шэньчжоу 13 кемесі 16 қазанда ұшырылған еді. Ал режиссер Дәрежан Өмірбаев халықаралық Токио кинофестивалінде үздік режиссер номинациясының жеңімпазы болып оянды. Ол мұндай жетістікке өзі түсірген ақын кинокартинасы арқасында жетті. Еске сала кетейік, Токио International Film Festival құрамына халықаралық кинопродюсерлері қауымдастықтарының аккредиттеген әлемінің 15 жетекші кинофестивальдері кіретін Асан атындағы кинофестиваль. Ол 1985 жылдан бері өткізіліп келеді. Бәрекелді, отандық режиссерді құттықтаймыз. Жаңа жеңісімен, ал еліміздегі және әлемдегі өзгеде жаңалықтармен Айбат жаңалықтар қызметінің жүргізушісі Перизат таныстырады. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Перизат. Қайырлы таң, әріптестер. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Тікелей эфирде Айбат жаңалықтары, студияда Перизат Шарлықасын. Жаңа жылдан бастап, жазасын өтеп шыққан педофилдерге электронды білезік тағылады. Яғни бақылау күшейеді. Бұдан бөлек полицейлер енді қылмыс жасаған азаматтарға күлімдей қарап қызмет көрсетеді. Әріптесім Айбек Қосан тарқатсын. Педофилдер уақытынан бұрын бостандыққа шықпайды, рақымшылыққа ілінбейді. Абақтыдан азаттыққа шыққан күннің өзінде ішкі істер министрі оларға ерекше тосынсый әзірлеп қойыпты. Жазасын өтеп шыққан барлық педофилдер арнайы тіркеуге алынады. Пробациялық бақылауды дамыту үшін электрондық білезіктер енгізілуде. Биыл біз бұл жұмысты жоба ретінде бастаймыз. Бірінші кезекте 2022 жылғы 1 қаңтардан бастап педофилдерге қолданылады. Тұрғынбаевқа депутаттар сұрақты қарша боратты. Мысалы, Ирина Смирнова мектептегі қауіпсіздік мәселесін көтеріп, оларды күзетуді ішкі істер органдарына беру керек дегенді айтып қалды. Бас полиция бұл идеядан аттонын ала қашты. Я не думаю, что полиция қызметкерлерінің әрбір мектепті күзетуінің қажеттілігі жоқ деп есептеймін. Білім ордасы балаларға арналған колония емес қой, ашық мекеме. Оқушылар ол жерде алдымен білім алады, тәрбиеленіп жатыр. Реформалау аясында орта білім беру орындарының күзетін ішкі істерге беру қарастырылмаған. Министрдің қысқа қайыруының өзіндік бір себебі бар. Реформалау аясында еуропалық стандартқа сай боламыз деп жүріп, оның қызметкерді қысқартып тастаған болатын. Енді кадр тапшылығымен бетпе-бет келіп отыр. Бүгінде еліміз бойынша 3000-ға жуық учаскелік инспектор және 4500-ға жуық олардың көмекшілері жетіспейді. Қызметкерлердің санын оңтайландыру учаскелік полиция инспекторлары сияқты полиция кадрларын жетіспеушілігі проблемасын шешкен жоқ. Министр полицейлердің еңбекақысына қатысты бір жаңалықпен бөлісті. 2023 жылы ішкі істер органдары қызметкерлерінің еңбекақысы 50%-дан 90%-ға көтеріледі. Соған сәйкес сержант 101 мың, лейтенант 174 мың теңге алатын болады. 150 мың теңгеге таңғы 6:30-дан түнгі 12-ге дейін үй бетін көрмей қызмет ететін жоғарғы білімді сервистік модель талап еткендей қызмет бабында өзі мейірімді, өзі ақылды заңбұзушылардың барлығын күлімсіреп қарсы алатын супер полицейді табу мүмкін емес екенін біліп отырсыздар. Ішкі істер саласын реформалау әлі де жалғасады. Ерлан Тұрғынбаев сервистік полиция моделіне жеткенше жатпай тұрмай жұмыс істеуге уәде берді. Айбек Қосан, Нұрсұлтан Сәулет, Айбат жаңалықтар қызметі.
Әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 250 миллионнан асты. Екі жылға шетер жетпес уақытта қауіпті вирус барлық мемлекетке шетіп 5 миллионнан астам адамның көмірін шалмады. Індетке шалдыққандардың көбі ақ, Шындыстан, Бразилияда тіркелген, бұл елдерде өлім жітім деңгейі де жоғары. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вирустан қорғанудың тиімді жолы вакцина салдыру деп келеді. Бұған құлақ асқан кейбір елдер азаматтарға екпенің үшінші дозасын салып жатыр. Желаю использовать прилику, да се захвалим. Осы мүмкіндікті пайдаланып, барлық медицина мамандарына алғыс айтамын. Науқан бір жылдан астам уақыт жүргізіліп жатыр. Оңай емес, індетті тоқтату үшін азаматтарды екпе алуға шақырамын. Ал ақш вакцина салдырған туристерге шекарасын ашты. Алайда барлығына емес, мысалы, ресейлік спутник вид алғандарға Америкаға кіруге рұқсат жоқ. Себебі препаратты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да ақштың санитарлық ведомстволарда мойындамай келеді. Мәселен, Венгрияда спутникті салдырған кейбір азаматтар Америкадағы жақындарына жете алмай қынжылып отыр. Сәуірде пандемия өршіп тұрғанда таңдау болмай спутникті алдым. Бұл екпемен саяхаттай алмайтынымды білмедім. Оны мойындамай отырған әлемдік саясаттан көңілім қалды. Ал Германияда коронавирус жұқтырғандар көбейді. Ел билігі мұны вакцина алмағандар пандемиясы дейді. Себебі елде вакциналау қарқыны бәсеңдеген, індет жастар әсіресе оқушылар арасында көп таралып жатқандықтан ұстаздар алаңдаушылық білдіріп отыр. Қытайда алғаш рет әйел астронавт ашық ғарыш кеңістігіне шығып тарихқа енді. 41 жастағы Ваня Пен орбиталық станция сыртында 6,5 сағаттай болған. Ол әріптесімен бірге базаның сыртқы жабдықтарын жөндеген ғарышкер әйел екі әріптесімен орбитада әлі жарты жыл қалуы тиіс. Осы уақытта ғарыш кеңістігіне тағы бірнеше рет шығу жоспарланып отыр. Жалпы тарихта ашық ғарышты 227 адам бағындырса, олардың 15-і әйел. Бұл миссияны атқарған алғашқы әйел ресейлік Светлана Савицкая. Әзірге осы, ал қазіргі сөз кезегі менің әріптестерімде. Рахмет, Перизат, Оян, Қазақстан. Кеттік. Таң берекелі болсын, достар. Бүгін мен Алмасқа мынандай бір бұйымтай айтқым келіп тұр. Біздің әдетте ер жүргізушілер отыратын жасыл тағымызға мен отырсам ба деп сұрағым келіп отыр, бірақ Алмас маған бермеймін дейді. Сондықтан сулифа жасап, кімнің отыратын шешіп алсақ. Қалай шешеміз? Кім жеңеді, сулифада сол отырады. Бірақ рет тек, бірақ рет. Сулифа. Сулифа. Жарайды, аңдатпа. Көрдіңіздер ол құрметті. Аңдатпа. Елімізде соңғы 10 айда тұрғын үй саудасы 89% артты. Ревакцинация кезінде қандай екпені салдыру қажет? Қор нарығында доллар құны құлдырады. Ал ендеше бүгінгі эфирімізді тағы да бір керемет қызықты жағымды жаңалықтан бастасақ. Әйелдер теннис қауымдастығының жаңартылған рейтингісінде еліміздің бірінші ракеткасы Елена Рыбакина 16-дан 14-ші орынға көтерілді. Бұл оның спорттық жолындағы рекордтық көрсеткіш. Ал Юлия Путинцева 44-ші орыннан 42-ші сатыға жоғарыласа, Зарина Диас үздік жүздікке қайта оралды. Қазір Зарина 98-ші орында келеді, ал Гүзел Айнудинова 481-ші, Жібек Құланбаева 515-ші орында. Жұптық сында болса, Елена 49-ші орында келе жатыр. Ары қарай жалғастырайық. Ақштың Нью-Йорк қаласында өткен марафонға байланысты жаңалық бар бізде. 42 шақырымдық марафон өтті, күннің суығына қарамастан оған 30 мыңнан астам адам қатысты. Олардың арасында 76 жастағы қазақстандық Салтанат Түйтбаев та болған екен, ол басқа қатысушылармен бірге 42 километрді жүгіріп өтті. 76 жастағы атамыз осыдан 2 жыл бұрын Амстердамда өткен марафонда қажетті нормативтердің барлығын сәтті тапсырыпты. Содан Нью-Йорктік шараны ұйымдастырушылар отандасымызды арнайы шақырған. Бұған дейін Салтанат Түйтібаев 22 халықаралық марафонға қатысқан. Құрмет көрімен осы дәл осы атап отырған аптал азамат бүгін бізде студияда қонақта болады. 76 жасқа келіп 42 шақырымды жүгіріп өту деген қандай екенін өзінен сұрап білеміз, Дұрыс. Ал бізде арғарай бокс жаңалықтарымен жалғастырсақ,
Қазақстан бокс федерациясының президенті Кеңес Рақышев бокстан әлем біріншілігінің чемпиондары мен жүлдегерлеріне өз атынан қосымша сыйақы береді. Спортшылар алған жүлделі орнына қарай қомақты ақшалай сертификатқа ие болады. Нақтырақ айтсақ, бірінші орын үшін 70 000 ақш доллары, екінші 50 000, үшінші 30 000 доллар табыс етіледі. Осылайша федерация президенті отандық боксшыларға қолдау білдірмек. Сонымен қатар спортшылар АИБА тарапынан берілетін 100 000, 50 000 және 25 000 ақш доллары көлеміндегі кепілдендірілген жүлде қорында алады екен. Ақш доллары демекші, қор нарығында доллар бағамы арзандады. Енді боксшылар алған ақшалай сыйақысын теңгеге ауыстыратын шығар. Ауыстырса әжептер, бірақ аз оқып қалады. Қандай болып тұр екен қазір? Қазір доллардың 1 теңгеге қатысты бағамы 1.31 теңгеге құлдырап отыр. Нақтырақ айтсақ, ұлттық банктің ресми бағамы 1 доллар 429 теңгеге тұрақтады. Алматы қаласында ақша айырбастау пункттерінде доллардың сату құны 428, ал сатып алу 430 теңге. Нұр-Сұлтанда да сату 428 болса, сатып алу 429 теңге. Ал бізде таңғы астыңды уақыт келіп қалған секілді, бүгін ерекше дәмді әрі тәтті десертті дайындайды екенбіз. Шашбыштан көріп үйреніп алайық. Бүгін біз бананнан жасалатын дәмді десерт әзірлейміз. Бұл тәттіні әсіресе үйдегі балапандар сүйіп жейді. Ол үшін бізге банан, бал, корица дәмдеуші, қаймақ және жидектер қажет. Алдын ала бұқтырылған бананның қабығын ашып, бал жағамыз. Қалап корица дәмдеуішін себеміз. Кейін 180 градуста 10 минутқа пешке саламыз. Банан дайын болғанша десертіміздің қоспасына кірсейік. Ол үшін бір ас қасық қаймақ пен балды және қалауыңызға қарай түрлі жидектер қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Дайын болған бананның үстінен қоспаны қосып, дастарханға ұсына берсеңіз болады. Ас болсын! Бір ғана бананнан осындай асты дайындауға сіз білмегеніңізді мен білдім. Десіңе. Мен өзім бірінші рет көрген екен айтылдым. Көрмен енді ауарай жаңалықтармен таныс болыңыздар. Алдағы үш күнде елде жел күшейіп, батыс пен солтүстік батыста қатты жауын шашын жауы мүмкін. Қазгидромет 9-шы қарашаға арналған ауа райы болжамын жариялады. Синоптиктер елдің батысы мен солтүстік батысында жауын шашын, сонымен қатар тұман, көктайғақ, бұрқасын болады деп отыр. Ал еліміздің ірі қалалары, елордада күн ашық, түнде 2 градус, күндіз плюс 5 градус жылы. Алматыда күн бұлтты, түнде 0 градус, күндіз плюс 8 градус жылы. Шымкентте күн бұлтты, түнде плюс 3, күндіз плюс 13 градус жылы. Ал бізде қазір шағын жарнама, одан кейін қайтадан сізбен бірге таусамыз. Тауарымызды денсаулық мәселесімен арғарай жалғастырақ. Эфет жағдайға тоқтала кетсе, 2021 жылғы 8-ші қарашадағы жағдай бойынша Қазақстан өңірлеріндегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасы жарыланды. Қызыл аймақта Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары қалып отыр. Ал сары аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары және Қарағанды облысы тұр. Ал жасыл аймақта Шымкент қаласы, Ақтөбе, Атырау, Алматы, Батыс Қазақстан, Түркістан, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстары орналасқан. Алматыда коронавирусқа қарсы вакцинаны миллион адам салдырды. Миллионыншы болып вакцина салдырған әйелдің церебралды сал ауруымен ауыратыны белгілі болды. Алайда ол ауруына қарамастан өзін коронавирустан вакцина арқылы қорғауды ұйғарған екен. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы әйелдің отандық Казвак вакцинасын салдырғанын айтты. Жалпы вакцинациялау басталған 1 ақпаннан 7 қарашаға дейін қалада 1 миллион 2324 адам вакцинаның бірінші компонентін салдырған. 940 084 адам толық вакцина салды,
оның ішінде 121018 адам 60 жасын асқан екен. Ал дәл қазір бізде Гоги ұзақ әрі сау өмір сүрудің құпиясын ашпақ. Гоги Джайзерде... Отқа жамбайтын суға батпай. Иә, суға батпай қазір жүзудің құпиясын бөліспек. Бірге көрейік. A few moments later. Гоги Джайзердің сүйікті көрермендері. Бүгінгі таным менің бассейнде басталды. Маған жүзу спорты туралы Рият айтып береді. Бастасаңыз болады. Плавание очень многофункциональный вид спорта. Жүзу денсаулыққа жан-жақты әсер ететін спорт түрі. Жүзумен кез келген жастан, тіпті туғаннан бастап та айналысуға болады. Профессионалды түрде қанша жастан бастауға болады? Балалар кәсіпқой спортқа 6-7 жастан келеді. Денсаулыққа қалай көмек көрсетеді? Плавание, в принципе, помогает. Бұл спорт арқылы барлық бұлшық етіске қосылады. Бірінші тыныс алуға көбірек көмектеседі. Өйткені, үш жүзінде ешқандай спортта жүзудегідей өкпе қозғалмайды. Мұнда көлденең жатып, өкпемен жұмыс істейміз. Бұл тарихи сәт. Бүгін мен жүзіп үйренем. Кеттік. Держимся руками за борт. Қолымызбен шетінен ойыстан екі қолмен ұстаймыз. Біз бастайтын бірінші нәрсе демді тартып шығару. Екі қолмен ұстап тұрамыз, тыныс алып басымызды төмен түсіреміз. Мұрын арқылы демімізді шығарамыз. Көрейік. Следующее, что мы с вами попробуем. Сізбен біздің ендігі үйренетініміз аяқпен қозғалтып жүзу. Иә, ал арықтауға. Менің жиі қоятын сұрағым, арықтау көмектеседі ме? Очень помогает похудеть, особенно девушкам, но... Бұл әсіресе қыздарға салмақ жоғалтуға көп көмектеседі. Бірақ қыздар жүзуден кейін иығы үлкейіп кетеме деп қорқады. Шын мәнде бұл қате түсінік және миф. Егер қыздар әуесқой жүзумен айналысса, иық кеңеймейді, тек белін қиылып шығады. Следующее, что мы с вами попробуем. Енді жүзіп көрейік, тек аяқпен қозғалтамыз. Қол алдыда терең тыныс аламыз, басымызды төмен түсіріп, аяқтарымызбен жұмыс істей бастаймыз. Для первого раза прям. Бірінші ретке өте жақсы. Не деген тарихи сәт дейм, онда музыканы айтсаң, Гогидан жаңағы Кариб қарақшыларының қатарына қосып жерсе болады екен. Тастай бат судайсың деген сөздің тура қандай екен көрсетті Гоги бізге өз сюжетінде, бірақ Гогиді мақтауымыз керек, ер жүректілігі, өжеттілігі үшін жарайсың. Иә, мен саға суда жүзді білмеймін, сондықтан Гогидан біраз кеңес аламыз. Сабақ алуыңа болады. Ал енді хабарымызды ары қарай да жалғастырайық. 2021 жылдың қаңтар-қазан айларында Қазақстанда 465 мыңға жуық тұрғын үй сатылған. Бұл 2020 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 89%-ға көп. Аймақтар бойынша ең көп өсім Маңғыстау облысында тіркелген. Онда алып сату келісім шарты 4,5 есеге артық жасалыпты. Атырау облысында 4 есе, Қарағанды мен Қызылорда облысында 2,1 есеге жеткен. Бұған ұлттық статистика бюросының мәліметтері дәлел, сондай-ақ ең жоғары өсім көрсеткен өңірлер қатарында Нұр-Сұлтан,
Түркістан, Алматы және Батыс Қазақстан облысы бар екен. Қызыға нарықтағы баға қымбаттағанына қарамастан сату және сатып алу саны артып отыр. Ал дәл қазір бізде, құрметті көрермендер, осындай маңызды мәселелерге, яғни азық-түлік бағасының артуы мен түсуіне қатысты кішкентай сарапшыларымыздың пікірін тыңдап білгіміз келіп отыр. Көзқарас айдарын бірге тамашалайық. Бүгін біз әлемдегі ең маңызды сұрақтарды және де мәселелерді кішкентай балалармен талқылаймыз. Ерсұлтан, қалың қалай? Жақсы. Көңіл кеңеші? Жақсы. Тамаққа тойып алдым дедің, иә? Иә. А сен картоп пияз қанша тұратын білесің бе? Жоқ. Бірақ мені мамам өзі жібереді, мен сонда да үндемей қаласам. Қайда жібереді? Анау магазиннен не істейтін кезде бір анау үйге керекті заттар алуға ұтқаған кезде мені неге магазинге жібереді, сосын мен барып келемін. Мен оны үндемей-ақ естімей ақшаны бере салам. Білесің, иә, бізде қазір еттің бағасы, картоп, сәбіздің бағасы қымбаттап жатыр, иә? Иә. Неге? Сәбіз, ет, картоп, олардың бәрі азая берген соң оның бағасын қымбаттатты. Олар азаймау үшін не істеу керек? Көбегін егу керек. Сосын? Азық-түлікті босқа қырта бермеу керек, сұрап мау керек. Ет қымбаттап кетті, картоп, сәбіз қымбаттап кетті. Неге қымбаттай береді соның бәрі? Өйткені қазір не болған соң, коронавирус пайда болған соң, Қытайлар оны пайда істеп шыққан соң, нелер картоп, пияз сондайлар қымбаттап жатыр. Мен бірет телевизор көрген кезде үйде сүйтіп айтқан бірет. Қытайлар кінәлі ма сонда бәріне? Иә, Қытайлар кінәлі. Тағы бірет, менің нағашы апам мен Димаш деген бір Талдықорғанда әнім бардағы, сол кісілер келген, сосын анда аэропортта қарасақ, барлық неде Қазақстанда Қытайлар қаптап жүр екен, не істеп, 100 адамның қаптап, бір ақ костюм киіп алып, неге көшіп бара тұрген, Қазақстанның Қытайға көшіп бара тұрген бәрі. Сенің жігітің бар ма? Сен ғашығың ше? Біре ұнай ма мектепте? Иә. Кім? Айдын. Айдын? Ол несі менің айтсаған Айдын? Түрі әдемі ма? Сосын? Ол оқуға жақсы көреді, жазуға, тақпа қайтуға. Екен қолыстасып, сталовыға барасындар ма? Қолыстасып көрген жақсындар ма? Жәрейді. Оян Қазақстан! Мұна балақайларға қарап отырып, өзімдің қандай аңқау болғанымды есіме алып біртүрлі отырым. Кішкентай кезімде дүкенге барған кезде мені сатушылар жиі алдап, өтіп кеткен, уақыт өтіп кеткен жаңдай тұрып қалған өнімдерін беріп жүретін, үйге келіп ұрыс істейтін. Кішкентай кезімде ғой. Мына балалар ондай қулық қалдына қоймайды сияқты. Кішкентай кезімде деген бұлдыр ма? Сонша жаспын ба? Өзге де тақырыптар жайында әңгіме өрбітейік. Оңтүстік Африка Республикасының астанасы Йоханнесбургте альбиностар арасында алғаш рет сұлулық байқауы өтіпті. Африканың көп елдерінде бұл дертке жалдыққандар зорлық-зомбылыққа жиі ұшырайды екен. Бұл қара құрлықтағы қоғамның өзекті мәселелерінің бірі болып отыр. Шараның негізгі мақсаты осы ерекше генетикалық болмысы бар адамдардың проблемасына қоғамның назарын аудару. Ұйымдастырушылардың айтуынша олардың көздегені альбиностардың басқа адамдардан еш айырмашылығы жоқтығын көрсету. Оларда жер бетінде қауіпсіз, алаңдамай өмір сүруге құқылы екенін жеткізу. Біз бұны инклюзив үшін жасадық. Айтарымыз, бізде мына әлемде бармыз. Бір күні маған да біреулер қарап жігер алады деп сенем. Қара құрлықтан кәрі құрлықтағы жаңалыққа ойыссақ. Түркияның танымал туристік орны саналатын Каппадокияда бір сәтте жүздеген түрлі түсті әуе шарлары аспанға ұшырылды. Керемет көрініске куә болу үшін жергілікті тұрғындар мен туристер де жылы төсегінен ерте тұрып тамашалауға келген.
Мына видеоны я назарыңыз содырмыз, бізде бір тамашылап алайық, ну, болмаса видеодан. Керемет романтикалық бір сәт секілді. Мынаның бәрін қасыңда бір сүйіктіңмен жатсаң, құшақтасып. Бақлава жеп. Екеуміз эфир жүргізгенде ондай сөзді айтпа. Ой, сен әйелің бар еді. Иә. Дәл қазір енді романтикалық көңіл күйді ары қарай жалғастырса, бізде шабыт шамы Назерке Бұрхан ерекше поэзияға бөлейді. Адам маған ұнайды қылығымен. Толқынымен ұнайды, тұнығымен. Біреулері тоңдырса шылығымен, біреулері жылытат жылуымен. Адам маған ұнайды қылығымен. Мен де адамға ұнаймын мінезіммен. Мың сойқандық аттанар бір өзімнен. Жақын тартса, біреулер сыртқа тепсе, өкінбеймін. Өйткені кін өзімнен. Өкпелетті талайлар. Өкпелеттім. Өкпелетіп адамды көктемек кім? Жақсылық па? Жүгірем құшақ ашып жамандық па? Оған да бетпе-бетпін. Көзіммен де, көңілімен баяндаған адамдардың мінезі аянмаған. Қандай бақыт солардың арасында жетер жерге жеткенше аяндаған. Назеркенің мұна өлеңіне қарап, кәдімгідей бір ерекше күйге бөліне бекенсің. Иә, поэзия деген ол өте ерекше әлем ғой. Ғой деген нені білдіреді? Мен ойымда керемет сөз тұрып қалай айтарымды білмей қалдым. Иә, біз қазір Румыниядан келіп жеткен бір жаңалықпен бөліскіміз келіп тұр. Сол Румынияның Синай қаласында бейне бақылау камерасына аюлардың көшеде еркін серуендеп жүргені түсіп қалды. Тар көшеде аю мен оның қонжығы қала тұрғындарының алдынан шығып зәресін алған. Олар қоршауды бұзып өтіпті. Иә, көше бойын тіміскілеп еркін жүрген аюларды бір емес бірнеше адам кезіктірген. Ойламаған жерден жыртқышты көргендер не істерін білмей артқа қарса енді бірі үйлердің ауласына тығылып жан сауғалапты. Мәссаған. Ананы қарап. Мәссаған, мынандай аю шықса. Не істер едің сен? Ано бір әдіс тәсіл бар еді, өтірік өліп қалсаң, сен ескеп өтіп кетеді. Иә, өте дұрыс айтасың. Аюды көрген кезде, құрметті көрермен, енді әсіресе орман жерлерде көп мекен ететін жануар ғой. Көріп қалсаңыздар, қимылдамауға тырысыңыздар. Ал енді табиғат тақырыбын көтерген екенбіз, иә, ендеше визуалды түрде болса да бір сапарлап келейік бірге бәріміз. Ал сағат болса 7:30-ды көрсетіп тұр, бұл айбат жаңалықтарының кезегі келді деген сөз. Перизат, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, жігіттер, жанып тұрған үміттер деп өлеңдетіп, өлеңдеткім келді ғой. Ал рахмет, құрметті көрермен, назарларыңыз айбатта болсын. Нұрсұлтанда ресейлік көлік мінгендер митингіге шықты. Полицейлер есепте жоқ көліктерді шетінен айып тұрағына алып кетуде. 88 мың темір тұлпар тіркеуден түсіп қалған, 100-ге жуық көлік жүргізуші осы науқанға наразылық білдірді.
Мен мисалы кредит алған машинаны бекерден бекер бермеймін. Мен басымды кесіпсе да бермеймін қазір. Соның алдында өлем машинамның. 88 мың көліктің дерегі жазылған қара тізім желіде тарағалы ресейлік авто мінгендерден маза қашты. Бірі темір тұлпарын тығып тастаса, енді бірі бөлшектеп сатуға дайын отыр. Бірақ бәрінің бірдей жолы болмады. Мен такси өтуді үшін алдым ғой, 800 мыңға шақ кім болды айдап жүргеніме. Бірден апартта тығып тастады, учетта жоқ деп. Наразы топ бірнеше жыл бойы көрші елдің көлігін есепсіз кіргізіп жатқанда, үкімет айға қарап отырды ма дейді. Қолдан қолға емін еркін сатылғанда да ешкім ескерту айтпаған. Басында кіргізбеу керек еді. Біз келген соң қарапайым халық, страховка мен техосмотр жасаған соң болды жүре береді екен, тиіспейді екен деп алдық біз. Бала шағамызды асырау үшін, дұрыс па? Енді тіркеуде жоқ темір тұлпарлар тәркіленіп жатыр. Министрдің есебіне сенсек, елімізде жүрген ресейлік нөмірлі әр үшінші көлік айып тұрағына қамалады. Ол штраф санға кірсе, ол Россиядан хозяйыны келіп қана шығара алады оны. Атақ шығара алмайды. Жүргізушілер әкімшілік полиция ғимаратына кіріп түсініктеме беруді талап етті. Тәртіп сақшылары мәселені шешудің жалғыз жолы тіркеуге қою деп отыр. Көліктер тіркеуде болмаса, тіркеуде болмаса, айдауға болмайды, пайдалануға болмайды. Неге болмайды? Неге болмайды? Енді тіркеуде болмаса. Енді басында қайда қарап отырдыңыздар? Енді тіркеуден шығарып берсе бар ғой, иесінен барып тұр ғой. Сенім хатында не саны, учеттен шықты деп бар ғой. Сон немесе құжаттарды алу керек. Құжаты бар, сонымен мына жерге келіп немесінде заң ретінде тіркеу керек. 400 мыңға алған Лада үшін Ресейге бара ма сонда? А не істейді енді? Жоқ, бару керек, басқа жолы жоқ. Енді басқа жол жоқ. Жүргізушілер тіркеуге қойып салық төлеуге қарсы емес, тек құны қымбат утилизациялық алым мен кедендік рәсімдеуді қалтамыз көтермейді дейді. Сол себепті жеңілдік жасауды сұрап, қысым көрсетуді тоқтатуды талап етіп отыр. Алмас Амангелді, Санат Иманғали, Айбат жаңалықтар қызметі. Ал енді осы наразылыққа шыққан жүргізушілердің көліктерін айып тұрағынан алып шығу үшін 29 мың теңге айыппұл төлеу қажет. Әкімшілік полиция комитеті тәркілеген темір тұлпарлардың ендігі тағдырына қатысты түсініктеме берді. Тіркеусіз көлікті тізгіндеген жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама толтырылады, 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Кейін көлік иесі мүлігін заңдастыруға құқылы немесе Ресейге кері қайтара алады. Ал көлікті одан әрі пайдаланса айып тұрағына қайта қойылады. Елімізде заңдастырылмаған көліктердің жүріп тұруына тыйым салынған. Аумақтық бөлімшелерде тіркеуі жоқ көліктердің тізімі бар. Кезгелген жүргізуші өз көлігін статусын анықтай алады. Біз өз тарапымыздан тұрғындарға техникалық құжатта көрсетілмеген үшінші тұлғалардан көлік сатып алмауға кеңес береміз. Ішкі істер министрлігінің ақпараты бойынша елімізде 210 мыңға жуық ресейлік нөмірлі көлік жүр. Оның 150 мыңы заңды түрде қолданыста, 600 көліктің Ресейде ұрланғаны анықталды. Оның 200-і табылып, қалғанын іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Елімізде тіркеусіз жүрген ресейлік көліктерді заңдастырса, бюджетке жылына кемі 2 миллиард теңге салық түседі екен. Сондықтан үкімет шетелдік көліктерге аса назар аударып отыр, дейді сарапшылар. Ресейлік көліктердің әрқайсысы жылына 21 мың теңге салық төлеуі тиіс, сонда полицейлердің тізіміндегі 88 мың көліктен жыл сайын шамамен 1 миллиард 848 миллион теңге қазынаға түсуі керек. Алайда олар тіркеуде болмағандықтан мемлекет бұл қаржыдан қағылып отыр. Бүгінде Қазақстанда тіркеуде 4,5 миллион көлік бар. Жүргізушілер биыл алғашқы 3 айда ғана 20 миллиард теңге салық төлеген. Ауғанстанда тәліптер 17 провинцияда жаңа губернаторларды тағайындады. Оның ішінде Кабул да бар. Сонымен қатар полиция басшылары да ауысты. Ұйым өкілдерінің мәлімдеуінше жаңа кадрлар мемлекеттік басқаруды жақсартуға атсалысады. Алайда қыс жақындаған сайын ел экономикасы нашарлап аштық қаупі күшейе түскен. Егер мемлекетке халықаралық қауымдастықтар көмек көрсетпесе, 23 миллиондай ауған азаматы қыстан аман шықпауы мүмкін. Жеткілікті мөлшерде тамақ жемей, өлім аузында жатқан балалардың ауруханаға түсуі жиілеген. Қызыл крест 6 айға деп әкелген дәрі-дәрмек 3-4 айға ғана жетеді. Себебі ауру балалардың саны 2 есе өсті. Жағдай қиын. Дәрігерлер болса жалақысыз жұмыс істеп жатыр. Жарты сағаттан соң қайтадан жүздесемін. Ал қазіргі сөз кезегі Алмас, Ердана, өздеріңізде. Рахмет, Перизат. Біз жалғастырамыз. Оян Қазақстан.
қазір псевдоним деген сөз білесің ғой, лахабат. Иә, лахабат. Псевдоним сөзі грек тілінен алған кезде псевдо өтірік, ним деген есім дегенді білдіреді. Мәселен, Ленинді, иә, бәріміз білеміз, иә, тарихтан. Лениннің шын фамилиясы қандай болған білесің ба? Ульянов. Ульянов болған. Не үшін Ленин деп алған білесің ба? Лен жалқау болсың ба деп. Жоқ, жоқ, ол туралы тікелей калька аудармасын айтып тұрсың. Ленин деп ол кісі кезінде Еуропаға барып келу үшін құжаттарды өтірік жасап алып шыққан кезде, өтірік осында лақапатты алып кеткеннен кейін, қайтып оралған кейін, өзіне ұнағаннан кейін осылай Владимир Ленин болып қалып қойған екен. Ал енді қазір бізде барлығымыз білетін әлемге әйгілі танымал адамдарда біразында псевдониммен сахнаға шығады, өнер көрсетеді. Неліктен және олардың шын есімдері қандай, алдағы материалда білеміз. Әлемге әйгілі көп деген киноактерлердің есімдері тек псевдоним екенін бәрі біле бермейді. Сондай танымал тұлғалардың кейбірінің қазақшылап айтқанда азан шақырылып қойылған есімдері негізінде мынадай. Деми Мурдың шын есімі Диметрия Джин Гайс. Деми 18 жасында сол кездері танымал болған рок-музыкант Фредди Мурға күйеуге тиген еді. Неке 2 жылға ғана созылса да актриса мысықтың пырылы сияқты естілетін фамилиясын ауыстырмауды ұйғарған. Оскар егері Натали Портманның шын аты Натали Хершлаг. Қазақшаға аударғанда Хершлаг сөзі жүрек қағысы дегенді білдіреді. Ал Портман псевдонимін өнерпаз нағашы әжесінің құрметіне алған. Начинаем. Марк Синклер Винсент. Бұл форсаждың жұлдызы Вин Дизельдің шын есімі. Лақап атты оған Нью-Йорктың әйгілі түнгі клубы, туннелде күзет қызметінде жұмыс істеп жүрген кездегі әріптестері берген екен. Яғни Вин деген Винсенттің қысқартылған түрі, ал Дизель деп оны арынды жігер үшін атап кеткен. И мое только что меня настигло. Давно не виделись. Как тебя зовут? Джанго. Квентин Тарантино жақсы көретін актерлердің бірі Джейми Фокстың құжаттағы есімі Эрик Марлон Бишоп. Бұл лақапты өнерпаз стендапта сахналық псевдоним ретінде таңдап алған. Фокс фамилиясын ол танымал әзілкеш Ред Фокстың құрметіне алыпты. От тебя все женщины в обморок падают. Что это? Это для остановки сердца. Что? Бен Кингслидің мысалы өте қарапайым. Ол өз есімін қалың көпшіліктің айтуына оңай болу үшін өзгерткен. Өте дұрыс жасаған сияқты. Өйткені оның шын есімі Кришна Пандит Пханджи. Чарли Шин өз әкесінің псевдонимін алған. Шын аты Карлос Ирвин Эстевестің әкесі де Мартин Шин есімімен белгілі актер болған. Әкесінің шын аты Рамон Эстевес. Ал әлемдегі ең эпатажды жұлдыздардың бірі Леди Гаганың шын аты. Дайындалыңыздар. Стефани Джоан Анджелина Джерманотта. Гаганың псевдонимі әйгілі Queen тобының «Радио Гага» әнімен тікелей байланысты. Бұл композицияны әнші әсіресе сүйетінін үнемі айтып жүреді. Я, мына сюжеттен кейін мен ерекше таңғалып отырым, мен білмеген керемет жақсы көріп тыңдайтын, көретін актер, әнші, артистердің осындай басқа аты, тегі бар екенін біліп таңғалып отырым. Әрі олар қызықты бір жағдайлармен байланыстырып жаңа лақапат тауып алған. Я, көбі псевдонимді лақапатты таңдаған кезде ең бірінші кезекте тез әрі жаттанды болу үшін, оңай жатталу үшін осына псевдонимдер таңдайды. Леди Гаганың шын есімі деген өте... Джерманотта. Джерманотта, иә. Біздің жеке көлікке жастың сыймай қалатында есім. Иә. Ондайлар бізде де жеткілікті. Бізге енді бірақ басқа тақырыптар жайында әңгіме айтайық. Құрмет көрермен, Пакистанда жойылу қаупі төніп тұрған сұр дельфин өлімнен құтқарылды. Дельфин көзі көрмегендіктен үйірінен адасып торға түскен. Құтқарушылар оны 82 шақырым қашықтықта орналасқан өзенге жеткізді. Жол бойы адамдар дельфиннің терісін құрғатпауға барын салған. Ұжымның мүшесі Хусейн Талпордың айтуынша, осындай ұзақ шақырымда дельфиннің жанын сақтап қалу оңай болған жоқ. Сәттірек серік болып, құтқарушылар су жануарын өзенге аман жеткізіп үлгерді. Биыл бұл ұжым 10 шақты жануардың өмірін аман сақтап қалған екен. Thank you.
таяқпен алып жүгіргенше, қамқор болайық жануарға барынша. Дұрыс айтасың. Бұндай қайырымды жандар біздің елде де кенде емес. Өзім білетін жануарлар үйінің қызметкерлері жыл сайын қаншама ит пен мысыққа қамқор болып, оларға жаңа қожайындар тауып беріп жатыр. Осы жақында оларда төрт аяқты абитуриенттер, құйрықты абитуриенттер деген арнайы курс өтіп жатыр екен. Кәдімгі қаңғыбас иттерді адамдармен қарым-қатынас орнатуға арнайы курс жасап, сонда бір шеберлік сағаттарын көрсетеді екен. Мен де иттерге әртүрлі қарым-қатынасы байланысы бар адамдарды жинап, сол курсқа ертіп бардым. Сол сюжеттің алақанның бірінші бөлімін қазір бірге көріп алайық. Алақан айдарында жаңа формат. Бұл жолы өмірлер иттермен әр түрлі деңгейде байланысқан төрт адамды шақырып, олардан шағын сұхбат алдық. Менің есім Айман Абубәкір қызы, жасым 52-де. Осы Астана қаласының тұрғылықты тұрғынымын. Менің есім Құдайберген, Құдайберген Махамбетәлі, жасым 26-да. Журналистпін. Менің атым Әсел, осы седьмой каналда координатор болып істеймін. Сәлем, менің атым Балған, жасым 22-де, мамандығым журналист. Біз екі үй көршімізді, ол үйдің кішкентай иті бар енді, оны былай қарағанда үйде бағатын ит қой, декоративный ит дейміз қой, қоңырау деген сияқты аты, білмеймін енді. Біз қоңырау дейміз, сол ит мен күшік асырағаннан бер екеуі достаса бастады. Енді біз әлі жаңадан үй салып атқаннан кейін, бізде әлі шарбақ жоқ, шарбақ ашық. Енді ана ит күнде келеттеп біздің итпенен ойнайды. Менен де оны ойнатқым жоқ. Бірақ оларды айыру мүмкін емес екен. Сөйтіп жүр ол өзінің үйінен біздің үйге көшіп алды, көршінің иті. Білмеймін неге екен. Бізде бір ит бар болатын, аты қарауыз, кішкентай болатын. Содан кейін ол өліп қалды, өліп қалғаннан кейін оны көмдік қой, көмген кезде күнде кешкісін бар, гүл теріп, гүл апарсам басына қойып, жылап тұрасымын. Сонда қанша жасында? Ол шаман бастауыш сынып оқиын бір, екінші, үшінші қасы, солай істейтім. Итті жақсы көрген, сон жалықта дер. Біраз уақыт солай істей жүріп. Кішкентай кезінде жасым 5-те болды, шамасы ауылда 7-8 ит артынан қалмай қуып тістеп талап тастаған, сонан кейін фобия бар. Мен бірге жүреді ғой, сосын кет үйге бар десем айтам солай. Ол бір кезде кетті былай анау жақ жолмен қарап қояды маған, былай қарасам. Отворачивается. Такая собака была вообще. Өзі бізде там баня была, сол баняға барды да, на утро. Барсақ жатыр, әлі жатыр, обед әлі жатыр. Бір кезде балар барып қараса, сол сдохшы уже. Балалар жылап жүгіріп келіп, мама, Ракелка наша там уже сдохла деп сөйтіп сосын. Енді я говорю, ну надо выбросить куда-то десем, айтады, нет, өзі нас там росла дерево, береза, соны ерінбей, соны қазып, ішіне нетіп солай сөйтіп. Көм қойдық? Көм қойдық, аха. Сағынастар ма? Очень до сих пор. Сол, просто ол кезде не болмады ғой, фотоаппарат. Фотоаппарат болғанда түсіріп алатын еді, былай, былай. Қазір бір жерде ит көрсем, соған похожий, но пока нету таких. Одан соң армандарындағы иттердің суретін салып беруді сұрадық. Әді, бір не бар еді ғой, анекдот па? Бір құлақ, бір көз бұрыштан қарап тұр, ол не деп. Сол сияқты болып кетпесін енді. Ол не екен сонда? Сиыр. А, сиыр ма? Қолма, қалама алма қалды, білесің ба қанша уақыт болғанын, не то что сурет салу. Салсаңшы енді. Түрі балғынға ұқсақ қалып. Ал көрсет. Мынаны қайтадан салуға мүмкіндік бар ма бізде? Хаски салу алмаймын, хаски салу үшін біраз. Онда саған хаски бермеймін. Ладно. Кішкентай хаски болады. Күлетін қалайын ба? Күлетін болсын бәрібір. Күліп тұр, өзіме похож болып кетті ғой. Ит емес, ол кісі сияқты болып кетті ғой өзі. Бұл шығарылымның келесі бөлімінде кейіпкерлерімізге суреттегідей иттер тауып бермекпіз. Дос бола ала ма екен, бірге білейік.
Жарнаманың алдында көрсеткеніміздей, біздің кейіпкерлерімізге жаңадан дос тауып бермекпіз. Және ол төрт аяқты иттер. Төрт аяқты иттер деген мүшіл олды. Осы иттермен олар дос тасып кетер мекен, қалай болар екен, бірге көрейік. Біз қазір иттерді қонақтарымызға табыстап жатырмыз. Суықтан ернім қатып қалды. Дәл қазір, міне, бір қатарға тұрып, сайыстың бірінші кезеңін бастаймыз. Кетіп-кетіп, тұрамыз, бір қатарға тұрайық. Бір қатарға. Достар, біз ары қарай жалғастырамыз. Бізде иттерді міне бердік. Бір қатардың бойында тұрып жатырмыз. Айман ханым, Айман ханымға барайық. Айман ханым, қалайсыз? Дуся нельзя. Дуся нельзя. Ханым еті Дуся екен. Дуся бұл орысша түсінетін сияқты, қазақша түсінбейді. Қалай сізге мына жатыр? Ойбай, мынан, ей, мен ғой хозяйкаң сен, бері кел. Дуся, мында кел. Жарайды, онда достықтарыңыз ары қарай жалғастыра беріңіздер. Әсел ханым, сонымен сіз қалайсыз? Сізге үйреніп қалды ғой, деймін, аты кім екен? Аха, Жужа. О, Жужа. Осы бір есіме кетті. Осы бір есіме Жужа. Добрая такая, хорошая. Үйреніп қалдыңыздар ма? Үйрендім. Ал онда Жужа Әсел ханымен бірге жаттығыңды жалғастыра бер. Ары қарай. Бізде Құдай берген, о, өзіңмен түсі бірдей екен, блондин. Опа. Біздің айысымыз кім? Кім? Өз айтат. Кім сенің атың? Кнопка, көрдің ба? Өз айтат. Достықтарыңыз қарай, алғаш жатыр ма, жақсы жатыр ма? Не, орташа. Ал фобия ше, кішкене қорқынышша қалай өзі? Кішкентай болғасын, енді маған жаңа инструкторлар келіп үйрету айтты. Кішкентай болғасын, ондай аса қатты қорқыныш жоқ, мен бірнәрсе осы ауыртпасайм. Қой, ондай жоқ. Бұл жерін кесіп тастаймыз. Ең сұлу жұп сияқты. Иә, бір-бірімізге қатты ұқсаймыз ғой. Ең әдеміз. Ой. Шақта шатыр екен, иә. Леся, иә. Екеуміз бірден достасып келдік. Как бір-бірімізді тапқандай болдық. Есім жүн-жүн, но ладно, іштерсің күйке. Лесяда дайын сияқты. Онда біз қазір инструкторды жеке-жеке жұптарына апарамыз да, дайындықты бастаймыз. Сонымен біз не Станислав Мырза мен Айман апайдың ортасына келдік. Айман апай, қалай болып жатыр? Бәрі керемет, күшті, біз достастық. Әуелгізде кішкене нелеу болып еді? Қазір жақсы? Қазақша түсінем екен? Қазақша түсінеді, арасында сөйлеп қоямын, қой деп. Сонымен, аға Станислав Мырза, қандай кеңестеріңіз бар? Кей бастай еді? Ну, смотрите, в первую очередь... Ең алдымен иттің үстінен төніп қарамаңыз, бұл қысым түсіреді. Одан соң сөйлескенде эмоционалды орташа деңгейді ұстаныңыз. Бәйек болудың қажет жоқ. Сонымен біз Әсел ханымға бара жатырмыз, ол Жужамен дайындығын жалғастырып жатыр екен. Әсел ханым, қалайсыз? Жақсы. Сонымен, Станислав, қандай кеңестеріңіз бар? Иттерді серуендетіп жүргенде олардың айналаны зерттеп тымсықлеуіне ерік беріңіз. Бұл олардың жүйкесін тыныштандырады. Ескелеп болып, сізге қараған кезде ғана әңгімелесуге болады. Өй, неге бұтыңа қысып алдың? Біз кнопка мен осы жердің бүкіл ауласын аралап қайттық. Өте белсенді ит екен. Қызқұмар қарды бірінші рет көріп тұрмын. Қызқұмар. Қызқұмар емес. Ал онда Станислав Мырза, айтыңызшы, все ли правильно? Ну, чувствуется уже уверенность. Қарым-қатынаста сенімділік байқалады. Дегенмен оқыс қимылдарды азайту керек. Сарт-сұрт әрекет көбейсе, иттің сізбен байланысқысы келмейді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Бізде Балғын қазір Леся мен дайындығын жалғастырып жатыр. Балғын қалай болып жатыр? Күшті болып жатыр. Иә, жаңадан ренжіт қойған бір ит. Соған настроениесі болмай жатыр. Иә, серьезно. Станислав, как думаете, что? Мне вот в первую очередь понравилось, как вы общаетесь. Сіздердің қарым-қатынастарыңызда мін жоқ. Басында иттің қысылып ұялуы мүмкін, бірақ уақыт өте келе бәрі жақсы болып кетеді. Бұл бұл ғақ өте пиясын еда.
Сонымен, достар, біз қазір Корей сериалы «Кальмар» ойнындағы қызылтыс, жасылтыс ойнын сынап көрмекпіз. Біздің иттеріміз бен қонақтарымыз қалай бір-біріне бауыр басты екен, үйрендім екен, соны көреміз. Станислав Мұрза сырттай бақылап тұрады, ал мен алдыға артқа қарай бұрылып ойынды жүргіземін. Мугуа кочи пия сумида. Стой. Аха. Мугуа кочи пия сумида. А? Бәрі жақсы жатыр ма? Керемет. Аха. Мугуа кочи пия сумида. А? Арғарай. Мугуа кочи пия сумида. Уй, бәрі өткетті ғой. Әсел ханым қалып қойдыңыз. Ничего, ничего, жарайды. Сонымен біздің ойынымыз өзінің соңына жетті. Меніңше бәрі достасып жақсы болған сияқты. Станислав Мұрза, өзіңіздің қорытынды сөзіңіз айтсаңыз. Все прошло отлично. Бәрі тамаша өтті. Қатысушылар да сенімдірек бола түсті. Иттерге бұйырып сөйлемей, таза ниетпен бір деңгейде сөйлесе алсаңыздар, достықтарыңыз тезірек бекей түседі. Сонымен сен кішкентай кезіңдегі жаңағы фобияға, қорқынышты сәттерге осындай итпен жұмыс істеу бір оң әсерін берді ме? Фобия болғанда енді осындай деңгейдегі иттер болса, фобияны жеңдім деп ойлаймын. Бұдан үлкендеу болса, әрі қарай тағы жұмыс істеу керек. Өзіме де итке де бір психолог қажет дейсің ғой. Қазір енді кнопка. Шынымды айтайын, бауыр басып қалдым. Енді өзім түстес боласың ба? Сонымен міне біздің бүгінгі ойынымыз өз соңына жетті. Әр таң мүмкіндік өзгеруге, өзгертуге міндетті түрде кішкентай достарымызға қамқор болыңыздар. Міне осы сюжетте көргендеріңіздей Аққорған 5В мекенжайындағы жануарлар үйіне барып, отбасыларыңызбен, балаларыңызбен, достарыңызбен иттерді серуендетіп, олармен ойнап қайтсаңыздар болады. Бұл әрине Нұр Сұлтан қаласында орналасқан жануарлар үйі. Бұндай үйлер әр қалада да болу керек, сондықтан міндетті түрде ізденіп, осылай достыққа, мейірімділікке құштар болыңыздар. Я расменде антистресс, үлкен антистресс сияқты. Біз енді антистресс демекші ата-аналар мен қазір жақсы түсінеді, балаларда үлкен антистресс жақсы көңіл күй сыйлайды. Ал енді ол балаларды тәрбиелеудегі маңызды нәрселердің бірі ол оның білімі, біліктілігі барынша тезірек баулуға тырысу, оның ішінде кітап оқуға. Қазір біз осы тақырып аясында Ақбота Қажыбекова есімді Астана Гарден Скул мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі студияға бізге келіп отыр. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Сонымен көңіл күйіңіз қалай? Күніңіз қалай басталды? Шүкір, жақсы, тамаша. Енді міне өзіңіз көрдіңіз, негізі сұрақтарға көшпес бұрын жаңа жануарларға қатысты тоқталып өтсек, жалпы мектепте сіздер балалармен, балаларға, жануарларға қамқор болыңыздар, немесе қалай қарым-қатынас орнату керектігі жайында бір тәрбиелік жұмыстар жасайсыз ма? Әлбетте, міндетті түрде. Балалар өздерінің оқыған кітаптарын жақында біздің мектептің ішінде сондай шара өтті. Өз оқыған кітаптарын оқушыларға сату арқылы, басқаларға, мұғалімдерге сату арқылы, яғни сол бөлінген ақшаны жаңаға жануарлардың ұйымына апарып беру деген сияқты шаралар міндетті түрде оны шаралар өтеді. Келемет екен. Енді негізі кітап оқу мәселесіне көшсек. Қазір енді барлық ата-ананың уайымы, негізгі сұрағы, балаларымыз телефоннан шықпайды, компьютер шықпайды, бүйтеді дейді, кітап оқуға қызықпайды дейді. Сіз қалай ойлайсыз? Алдымен ол ата-ананың өзіне сұрақ қою керек шығар. Бәлкім сіз өзіңіз 24 сағат, жақсы 24 сағат болмаса да жұмыстан тыс қолыңыз бос уақытта телефонды қаншалықты көп ұстайсыз. Қазіргі таңда әлеуметтік желі қарқынды дамып тұрған кезде ол тұсаудан шыға алмай қалатын ата-ана бар. Ондай ата-ана бар кезде баланы ол тұсаудан босату тіпті мүмкін емес. Сондықтан алдымен ата-ана кітап оқуды бастаса, бала ол тәрбиені өзінің бойына сіңіре алады. Яғни алдымен өзіңіз үлгі болыңыз, одан кейін балаңыз сізден қарайды дейсіз ғой. Дегенмен де мұғалім ретінде бір лайфхактарыңызбен бөлісіңізші. Қолы босамайтын қарбалас күйбең тіршілікпен жүрген ата-ана бар. Енді сондай ата-аналардың балалары қалай кітапқа өздігімен қызығып кете алады, немесе қандай бір әдіс тәсілдер бар?
сіз егер қанша жерден жұмыс істеймін десеңіз де, сізде күніне бір сағат бос уақытыңыз болады. Жатардың алдында кітап оқыңыз, балаңызға ертегі оқып беріңіз. Болмаса автобуста кетіп бара жатқан кезде кітапты ашып қойып неге оқымасқа? Машинада кетесіз бе, аудио кітаптар толып тұр, қосып қойыңыз да, балаңызға тыңдатыңыз, өзіңіз бірге тыңдайсыз. Сонымен қатар баланы тәрбие талбесіктен құрсақтан бастап тәрбиелеу керек екенін бәріміз білеміз, бірақ қаншалықты ол дүниені іске асырып жатырмыз. Ал екінші айтатынымыз, ол балаңыз мектеп жасына барғаннан жылдам оқуға беріңіз. Жылдам оқу кезінде Бонапарттар, Гетелер минутына 2000-4000 сөз оққан кезде сіздің балаңыздың қолынан ол келмей ме? Әрине келеді. Сіз өзіңіздің балаңызға сенсеңіз, балаңыз ол күштің өзінің бойынан табылатынына міндетті түрде сенеді. Сондықтан екінші лайфхак осы деуге болады. Ал үшінші айтатынымыз, ол қазіргі таңда көркем әдебиеттер жақсы дамып жатыр, ақырындап келе жатыр, енді бірақ ол аударма әдебиеттер. Дегенмен балаңызға осы көркем әдебиетті көбірек оқытуға тырысыңыз. Өйткені қазір психология дейді, жаңағы кәсіпкерлік, ол трендке айналды. Бірақ ол дүние сіздің балаңызға қаншалықты дұрыс тәрбие береді. Қазіргі таңда психология көбіне батыстан аударылады. Ол балаңыздың бойына эгоизмді артып қоймайтынына сіз сенімдісіз бе? Сондықтан көркем әдебиет, ол психологиялық романдар бар. Әңгімелердің барлығы кішкентай жаңағы бүлдіршінді тәрбиелеуден басталып, ары қарай оның толықтай болмысы бүтін Абайдың айтқан толық адамы қылып шығаруға күші жетеді. Сондықтан енді бұл жерде шабыттандыру саясаты жүру керек ата-ананың тұсынан. Сыйлық беру болғанда да көбіне ата-аналар айфон беруге тырысады, жаңағы тағы бірдеңе бір материалдық дүниені іздейді, бірақ материалдық дүние ертеңгі күні сіздің балаңызды жаман тәрбиелейді, ол жақсылыққа алып келмеуі мүмкін, салдары қандай болатынын білмейсіз, сол себепті одан да балаңызды қалай дамытуға болатынын ізденіңіз. Егер балаңыз биге барғысы келсе, жүзуді үйренгісі келсе, сіз балаңызды, міне, сен мына кітапты оқып бітірсең, мен сені жаңағы осындай тренерге апарам, мынандай бишімен таныстырам, болмаса ол футболист жақсы көретін шығар. Айфон 13 миллион теңге тұрады. Сіз бір футболистің матчына, жаңағы ойынына сол миллион теңгеңізді шығындап, беріп, апарыңыз балаңызды, шетел көрсетіңіз, ел аралатыңыз, жер көрсетіңіз, балаңызбен бірге демалыңыз, саяхаттаңыз, көп қой ондай дүниелер баланы дамытуға арналған. Сондықтан дүниетанымдық шабыттандыру болу керек дейсіз ғой. Міндетті түрде, егер ол бала болатын болса, ал егер ол студент болса, енді студент, сіз студентті тәрбиелеуде сәл қиындықтар тудыруы мүмкін, өйткені сіз әубаста ол дүние қалып қойғандықтан бұл жерде де ортаның әсері көбірек бар шығар осы жерде. Ортаның әсері бар, ортаның әсері міндетті түрде жүреді. Бірақ сіз студент балаңызға қандай орта таңдау керек екенін айта алмайсыз. Сондықтан қазірден бастағаныңыз дұрыс. Ал егер балаңыз студент болып кетсе, онда өзіңіз қазірден кітап оқып бастаңыз. Рахмет, Ақбота ханым. Енді мына сұхбаттарыңыз, мына кеңестеріңіз маған өте пайдалы болды. Кейін болашақта тіпті Алмастың да кішкентай баласы өсіп келе жатыр. Жақсы кеңестер болды деген үміттемін. Ал бізде дәл қазір тұмса табиғат сапар шегіп демалып қайтайық. Иә, Перизат, не өзің жаңа естідің, кітап оқу мәселесін қозғады. Өзіңнің соңғы кітап оққан кітабың қандай? Кеңес бересің бе? Иә, соңғы оқыған кітабым Стив Джобстың өмірбаяны, авторы Уолтер Айзексон. Өте керемет кітап. Мен үшін енді Стив Джобс менің сондай бір кумирім болғандықтан шыны керек өте қызға оқыдым. Ал құрметті көрермен, назарларыңыз айбатта болсын. Музыка.
Қазақстанда кәмелеттік жасқа толмаған қызын, қарындасын зорлағандар көбейді. Отбасындағы қызға қиянат әсіресе пандемия кезінде артқан ішкі істер министрі мектепте шыныстық тәрбие беруді ұсынды. Аям Үтәлі тарқатады. Әсел қазір 24 жаста, ата-әжесінің қолында өскен бой жеткен небәрі 6 жасында туыс ағасынан зорлық көріпті. Алғашында не болғанын түсінбеген ол, кейіннен болған оқиғаны бүге-шігесіне дейін анасына айтып берген. Ал шешесі қазақи ұятқа салып, жақынының қиянатын жұрттан жасыруға тырысқан. Мне было страшно, нет? Ол сондай әрекет жасауға тырысқанда менде еш қорқыныш болған жоқ. Өйткені ол менің ағам еді, шыны керек, не істеп жатқанын да түсінбедім. Менің емес, басқа біреудің басынан өткеріп жатқан оқиға сияқты, мен Ішкі істер министрлігінің дерегінше мұндай азғындар пандемия кезінде тіпті көбейген. Сорақысы сол елдегі жыныстық зорлық жасағандардың 50% жақын туысы болса, 20% өз әкесі немесе өгей әкесі. Биыл небәрі 13-14 жасында жүкті болып жатқан қыздар да көп. Министр мұның барлығы балаларға жыныстық тәрбие берілмеудің кесірі дейді. К сожалению, все. Мұндай жайттар көбіне тұрмысы төмен отбасыда болады. Қазір дәл сондай 7000-ға жуық отбасы арнайы тіркеуге алынған. Балаларға тек мектептерде ғана емес, әлеуметтік желілерде де жыныстық тәрбие беру бойынша жұмыстар атқару керек. Десе де кейбір елге танымал азаматтар жыныстық сауаттылық сабақтарын әлі күнге дейін қолдамайды. Мәселен, айтыскер Балғынбек Имашевтың пікірі қызға 40 үйден тыйымнан аспады. Ол белден төмен әңгіме мектеп түгілі қандай болса да болсын, бұл айтылатын өзінің орны бар ғой, айтылатын жерде ғана айтылады. Ашық айтылмайтын дүниелер ғой бұның бәрі. Енді оларға барып қолына мүше қап беріп тағы басқа нәрселерді істетіп алдым да сонда. Мен жоқ, күлгім келіп отыр, өйткені бұл надандық пікір. Бұл көзі ашық болса, білсе сол туралы дәріс бермесе балаларға, бәрібір де сол ютубқа қарап, басқа интернеттен қарап, керек емес информацияны мәліметтерді тауып дұрыс түсінбеуі де мүмкін. Мамандар жауап беру керек бәрінде. Мамандардың дені әрбір отбасы өсіріп отырған ұлына қыз сыйлауды кішкентайынан үйрету керек дейді. Ал күйбең тірліктен қолы тимейтін ата-ана жыныстық сауаттылық туралы тіпті жақ ашпауы мүмкін. Сондықтан қоғамдағы азғындар мен зорлықтың құрбандарын азайту үшін кеңес заманындағы түсінікті қойып, жабық тақырыпты ең болмаса мектепте ашық айту қажет деп отыр. Айя Мүтәлі, Санат Иманғали, Айбат, жаңалықтар қызметі. Жыныстық зорлықтан ешкімде сақтандырылмаған қыздар үйде де түзде де құрбан болуы мүмкін. Сондықтан психологтар ата-аналарды барынша қырағы болуға шақырады. Зорлық көрген жасөспірім көбіне басынан өткен оқиғаны жасырады. Мінезі өзгереді, олар жиі ренжіп, тез ашуланады. Мұндай қыз бала темекі, спирттік ішімдікке де әуес келеді дейді мамандар. Бізде өкінішке орай жертваны кінәлау, айыптау әдеті бар. Өз-өзіне ие болмайды, өзі қалаған ғой деген сияқты өкінішке орай өте ауыр, жағымсыз осындай дүниелер айтылады. Сол үшін қоғам ретінде біз жертваны айыптауды қойып, агрессорды кінәлау, айыптау, жауапкершілікке тартуға әрекет етуіміз керек. Алматыдағы элиталы тұрғын үйде 22 жастағы қызды өлтіріп, денесін өртеп жіберген адам іздестіріліп жатыр. Полиция оның кім екенін анықтағанымен күдіктінің мекенжайы әлі белгісіз. Жан түршігерлік оқиға тәулікке жалға берілетін пәтерде болған, тұрғындар түн ортасында адамдардың күбірін естідік, алайда біреуді ұрып соққанын, түтіннің иісін сезбедік дейді. Сестра приехала с подружками. Әпкесі құрбыларымен учаскелік инспекторды ертіп, кеше таңертең келді. Сіңлім жоғалып кетті дейді. Айтуларынша сіңлісі мені ұрып жатыр деп хабарлама жіберген. Соған қарағанда мекен жайды білген ғой. Бұл оқиғаға қатысты тергеу басталды, күдікті қолға түсіп, кінәсі дәлелденсе 8 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Арнайы жедел тергеу тобы құрылды. Жеке басы анықталған күдіктіні ұстау бойынша кешенді шаралар жүргізілуде. Осы ретте жәбірленушінің жеңіл жүрісті әйел болғаны туралы ақпарат шындыққа жанаспайтынын хабарлаймыз. Қылмыстың мән-жайы және себеп-салдары анықталуда. АҚШ-та қарақшылардың қолына түскен қыз TikTok-тағы қимыл арқылы көмек сұрап аман қалды. Қызының 2 күннен бері жоғалғанын айтып, ата-анасы полицияның көмегіне жүгінген. Кентукки полициясының хабарлауынша, ұялы телефонмен сөйлесіп отырған жолаушы алдында кетіп бара жатқан көліктің артында қыздың қолымен белгілерді көрсетіп жатқанын байқап қалған. Бұл TikTok-тағы зорлық көрген кезде қолданылатын қимыл екенін білген ол, дереу полицияға хабар берген.
Идея авторларының айтуынша, бұл белгілерді қылмыскер байқамас үшін кездесоқ сияқты көрсетуге болады. Ал америкалық полицейлер танымал белгінің пайдасы барын айтып, қысым көрген сәтте қолдануға шақырды. Бұл белгілерді канадалық әйелдер қоры 2020 жылы ойлап тапқанымен кеңінен таратқан TikTok-тағы желі қолданушылар екен. Қолыңызды осылай көтеріп, бас бармақты бүгу керек. Бүгілген саусақтың үстінен қалған 4 саусақты бүгесіз. Бұл көмек сұрау белгісі. Ендігі сөз кезегі Алмас, Ердана, өздеріңізде. Жалпы, Ердана, Алмас, өздеріңіз қазінде TikTok өте дам кеткен білесіңдер. Осындай белгілер алқыры, мысалы, қарасаң бір ойын сияқты, бірақ түптеп келгенде адамның өмірінде құтқарып қалған екен. TikTok-та жоқпын. Үй, кірдің ғой өткенде. Ол мен кемес, мойындамайым ол. Ол өтірік. TikTok-тың үшінімен де би көңіл көтеруден бөлек, білім беру мақсатына да жақсы жұмыстар бар екен білеміз. Сондықтан әлеуметтік желілерді сауатты қолдануға шақырамыз. Ал енді бізде ары қарай жалғастырамыз. Оян Қазақстан. Қадырменді көрермен, біздің студияда бүгін есімдері еліміздің бүкіл әлемнің спорт шежіресіне мәңгілікке енетін азаматтар, чемпиондар, осы соңғы күндері бүкіл әлемге аттар шулап тұрған азаматтар: Теміртас Жүсіпов, Сәкен Бибосынов, Серік Теміржанов, Сабырхан Махмұт. Әрі қайсылары түрлі деңгейдегі әлем чемпиондары, олимпиада қола жүлдегері Сәкен Бибосынов. Теміртас болса, дүние жүзінде әлем бойынша әскерлер арасындағы бокстан чемпион. Дұрыс қой, иә? Иә, дұрыс. Қош келдіңдер, қайырлы таң. Бүкіл қазақстандықтардың атынан сендерді құттықтауға рұқсат етіңдер. Шаршау бар, түсінемін, таң атпай келіп. Эмоцияларымен әлі эмоция үстінде тұрғаннан кейін Оян Қазақстанға шақырды эфирге. Теміртас, үлкен мәртебе сенімен жеке өзім танысуым және келгеніңе көп рахмет дей отырып, мынау Сербиядағы ойын, әлем чемпионатын жарысты жеңуің туралы қалай бастасар білмей тұрмын. Сұрақ көп іште толастар емес, бірақ енді өзің қоржынына, еліміздің қоржынына алғаш алтын салған чемпионсың. Эмоцияларыңмен бөлісші, дайындық қалай болды? Қайырлы таң, қазақ елі. Тарыз жақсы өтті. Сербияда әлем чемпионаты. Дұртап дайындалдық біз. Неше сбор өттік. Біз білдік қой. Әлем чемпионаты бәрі келеді. Мықтылардың мықтысы келеді. Енді келдік, состав бар шықты. Кім-кіммен істейді. Бүкіл любой ар бойған бәріміз настроймен шықтық. Көп рахмет біздің болельщиктарға, бізге поддержка етіп, бізді есімі жазып, бізге бәрін қолдау сезілді. Иә, қолдау сезілді, иә. Соларға көп-көп рахмет. Бәрекелді. Бәрекелді, иә. Біздің Сәкен ең алғашқы болып шыққан қарсыласың, Өзбекстанның бұрынғы олимпиада чемпионы, иә, қателеспесем. Ол кәсіпқой боксқа кетіп, қайта келіп, сенімен алғашқы кездесуге шықты, ойсырата алып тұрып жеңдің, жарадың. Енді осы жайында сұрағым келіп тұр, олимпиадада, Токиода қола жүлдегер болдың. Қарап тұрсаң, енді осы жақта ғайырмашылық. Токиодағы қарсыластарың басқашылау болды, мына жақта басқашылау. Енді менің айтын өп тұрғаны спорт бокс жанкүйері ретіндегі. Осы Сербиядағы сенің қарсыластарың әлде қайда мықтырақ болған сияқты Токиода. Әрине, енді әлем біріншілі болған соң әр ел өз мықтысын алып келеді. Ол жерге ешқандай осал қарсылас жоқ. Дегенмен бірінші кездесуімде өзбекстандық боксшы олимпиада ойындарының жеңімпазы, кубок Баркер кубогының иегері, соған бапкерімен уже жеребе тарту рәсімінен соң уже соған түскенімізді білдік. Жоспар қойып, Аллаға шүкір, жоспарды болжытпай орындап, жеңіске жетіп, осы әлем біріншісіне 5 кездесу өткіздім. Барлық кездесуім оңай болды деп айта алмаймын. Бірде-бірде
форма кіре бастадық, әр жекпе-жек сайын. Сөйтіп, жеңіске жетіп, елімізге алтын сыйлап, көк байрамыз көкке қалықтатқанымыз үшін Аллаға санс үшкір айтамыз. Қазақ еліне, қазақ жанкүйерлеріне тек қана алғыс айтқым келеді, бізге қолдау көрсетіп, бізді доғада болып, бізге әрқашан қолдау көрсетіп жатқандарына. Біз Сербия елінде, Белградта, әлем біріншілігінде шаршалаңда біз оны әрқашан сезіндік. Қазақ еліне, қазақ халқына осы жеңісімді арнаймын. Қазақстанның тәуелсіздігінің 30 жылдығын арнаймын. Қолдауларыңызға рахмет, Алла қаласа. Елімізге алдағы жарыстарда тек қана алтын сыйлау үшін аянбай еңбек ететін боламыз. Иә, құраманың бас бапкері Мырзагелді Айтжанов ағамыздың еңбегі де зор ғой мында. Ұлттық құраманың бас бапкері болған, иә? Кезінде иә, 9 жыл бас бапкер болды қазіргі таңда. Осы жасқа сені сол кісі дайындады? Менің жеке бапкерім, иә. Олимпиадаға дайындады. Осы әлем біріншілігіне орын алдым уже. Жеке бапкерім болған соң әр жарысқа өзі дайындайды. Енді бізде қазір таңда бас бапкер ауысып, құрамада өзгерістер болды. Бас бапкеріміз Қайрат Сатжанов ағайымыз. Мен енді стандарттан тыс сұрақ қойғым келіп тұр, жігіттер. Мынау кәсіпқой бокста біз бәріміз трэш-ток деген жақсы нәрсені білеміз ғой. Бұда енді әлем чемпионаты кезінде ондай болмаған түсінікті, енді шоуға айналдырып неген жоқ, бірақ рингтен тыс өздерінің қарсыластарын кім екенін біліп, бит сырттай көріп жүресіңдер ғой, иә? Иә, әрине. Ал енді мысалға жаңағы жеңісімді қазақ еліне арнаймын деген кезде Бекзат ағамның сөздері еске түсті, кинофильмде әсіресе көрсетеді ғой. Бекзат ағамыз мысалы фильмде де көрсетеді, дайындықта мысалы 20 километр былай жүгіріп барып, 20 километр спортзалдан кері қайтып келіп, аяғына тас байлап тұрып дайындалады деген сияқты. Сондай бір ерекше әдіс бар ма сендерде? Мысалы сабырхан айта қойшы. Осы жарыстың алдында, әлем чемпионатының алдында біз чемпион қаласы Алматау деген базада дайындалдық. Жаңағыдай құраманың бас бапкері Қайрат Сатжанов ағайымыз жаңағыдай 20 километр, 42 километр тауға шығарды. Тауды бағындырдық, жаңағыдай сондай кросстар болды, қиын-қиын жаттығулар болды, соның бәрін істеп, Аллаға шүкір әлем чемпионатына пайдасы тиді, бәрін жақсы өнер көрсеттік. Енді дәл осы тұста айта кету керек, құрмет көрермен, Сабырхан британдық басылымдар Сабырханның ерекше техникасын атап өтті. Және де біздің боксшылар, сарапшылар, бокс жанкүйерлері байқап қалды Сабырханның стилі Бекзат ағамыздың стиліне ұқсайды. Өзің ол туралы естідің ме, біреу айтты ма саған ол туралы? Иә, желіде көріп оқып отырдым, көрдім Бекзат ағамыз ұқсайды деді. Және де Ломаченко боксшы, соған да ұқсайды деді. Енді ұқсағанда барлық боксшының, бокс жасқандарын көреміз, және де әр стильдерін көреміз, әр боксшының жақсы жерін алуға тырысамын өзім. Солай мысалы Ломаченконың боксын көреміз, Бекзат ағамыздың шетелдік Мейвезер жаңағыдай көптеген боксшылар, Головкин ағамыз, солардың әр жерін алып тек қана бір мысалы Ломаченко деп жатыр, енді тек қана Ломаченконың бойын көрмеймін, басқа мықты спортшылардың есін көріп рингте солардың айла тәсілдерін істеуге тырысамын. Серік, сенен сұрағым келеді, мәселен бір спортқа, ой, жарысқа келген кезде мына бір қарсыласпен шығып қалсам жеңіп қалатын сияқтымын деген сияқты бір әркім ойында бір болады ғой, қорқыныш, бір күтетін бір ой. Қаншалықты сенің күткенің, болжамдарың орындалды, күткеніңдей болды? Енді жаңағы уайым дейтін негізі ол әрбіреуінде болады. Енді ол жаңағы жанып кету ол өте бөлек зат та. Ол тәжірибемен келеді, мысалға енді менде жоқ жану дейтін, анау кіммен шығам екен, осымен шықпасам екен дейтін ондай ойлар жоқ. Неге десеңіздер, біз қаншама еңбек жасадық, қаншама жұмыс жасадық. Ол бір мықтылардан қашу үшін емес, керісінше мықтыларды жеңу үшін жасадық, чемпионын атану үшін жасадық. Сол себепті қазіргі кезде өтірік айтпаймын, уайым болады. Уайым ол жаңағы рингке шыққанға дейін болады, рингте рингке кіргесін уже жаңағы уайым ештеңе болмайды. Тек шеберлік қана шығару керек, көрсету керек. И жаңағы бас кезінде болатын ол жастық шақтарда да, мынамен шықпасам екен, анамен шықпасам екен, или
бір-екі бой жасап алғасын, осымен шықсам екен қызып алғасын. Қазіргі кезде уже. Бәрекелді. Барлығына дайынбыз. Енді қаржылай сыйлық жайында бірінші орынға көрдік, 100 мың доллар сияқы арнаған, тағайындаған. Екінші орында 50 мың, үшінші орын 25 мың алған сыйлықтарында неге жаратасыңдар? Ол жеке мені қызықтырады, жеке мені ғана емес, жалпы біраз адам қызықтыратын сұрақ сияқты. Сәкен, мәселен, айтшы. Енді бұл ақша балдарға жақсы мотивация деп ойлаймын. Боксқа ешқандай байдың баласы келмейді ғой. Енді Аллаға шүкір жеңіске жетіп, қаржылай сыйақы алып жатырмыз. Бұйыртса сияқымыз түсіп жатса, бірінші кезекте садақа жасап, қайырымдылық жасап, Аллаға шүкірлік жасап, тек қана жақсылыққа жұмсау деп ойлаймын. Көмекке мұқтаж жандарға көмектесу. Бәрекелді. Әдемі, әдемі. Серік, Сабырхан. Иә, енді ақша біріншіден жаңағыдай қайырымдылыққа жұмсап, енді әке шешемізге де көмек қой болар. Біріншіден ағаларымыз бар, бауырларымыз бар. Дұрыс жолда жүр. Көмектесу. Тамаша. Қандай сөздер қос баласына құрмет көрмен, мынандай сөздерден кейін бірінші қайырымдылықты ойлаған, ата-анасын ойлаған жігіттер нағыз үлгі емес пе? Жігіттер, тағы да менде сұрақ өте көп, енді бірақ өкінші қарай эфир уақыты бізде шектеулі. Мен сондықтан сендерге қайсарлық, өршілдік көрсетіп, мына жеңіске ұмтылу жолында нағыз құштарлық көрсетіп, спорттық шеберлік көрсетіп, дүниежүзілік деңгейде Қазақстанды таныта білдіңдер, мойындата білдіңдер. Сол үшін мен өзім өз басым бас иіп алғысымды білдіремін. Алда уақытта сендерге жігіттер табыс тілеймін спорттық сайыстарда. Барлық қайсына барсаңдар да және де бақыт тілеймін, жан тыныштығын тілеймін. Құрмет көрермен, жігіттер көп үлкен алғыс айтып отырып, мына атмосфераны сіздерге сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сіздермен қоштасқым келмейді, бірақ алайда әлі де біздің эфирде кездесеміз деген сенімдемін. Жігіттер, толағай, телегей табыстар тіледім. Бізде қазір шаң ғана жарнама. Құрмет көрермен, жетіншінің желісінде қалыңыздар. Оян Қазақстан, я енді ғана хабарымызға қосылып отырсаңыздар, сіздерге барынша жақсы және пайдалы жаңалықтарды беруге тырысып жатырмыз. Міне, 2.5 сағат, 2 сағаттың көлемінде, 1.5 сағаттың ішінде барынша қызық нәрселерді бердік, бірақ әлі де таусылған жоқ. Енді құрмет көрермен, Румынияға бара қалсаңыз, жан-жағыңызға мұқият қарап жүріңіз, өйткені Румынияның Синай қаласында бейне бақылау камерасына аюлардың көшеде еркін серуендеп жүргені түсіп қалған. Тар көшеде аю мен оның қонжығы қала тұрғындарының алдынан шығып зәресін алған. Олар қоршауды бұзып өтіпті. Көше бойын тіміскілеп еркін жүрген аюларды білмес бірнеше адам кезіктірген. Ойламаған жерден жыртқышты көргендер не істерін білмей артқа қашса, енді бірі үйлердің ауласына тығылыпты. Мына үйде бал көп болса керек. Соны маңайын жағылып жүрдіңіз. Иә, жануарларға қатысты тағы да бір сюжетімізді өздеріңізге ұсынамыз. Бізде қазір иттерге әртүрлі байланысы бар адамдардың басын қосып, олардың барынша иттермен тезірек тіл табысуына жағдай жасайтын Алақан айдарының бірінші бөлімін көрсетеміз. Алақан айдарында жаңа формат. Бұл жолы өмірлері иттермен әртүрлі деңгейде байланысқан 4 адамды шақырып, олардан шағын сұхбат алдық. Менің есімім Айман Абубәкір қызы, жасым 52-де. Осы Астана қаласының тұрғылықты тұрғынымын. Менің есімім Құдайберген, Құдайберген Махамбетәлі, жасым 26-да. Журналистпін. Менің атым Әсел, осы 7 каналда координатор болып істеймін. Сәлем, менің атым Балғын, жасым 22-де, мамандығым журналист. Біз екі үй көршімізді. Ол үйдің кішкентай иті бар енді, оны былай қарағанда үйде бағатын ит қой, декоративный ит дейміз қой, қоңырау деген сияқты аты білмеймін енді. Біз қоңырау дейміз. Сол ит мен күшік асырағаннан бері екеу достаса бастады. Енді біз әлі жаңадан үй салып атқаннан кейін бізде әлі шарбақ жоқ, шарбақ ашық. Енді ана ит күнде келеді деп біздің итпенен ойнайды. Мен енді оны ойнатқым жоқ, бірақ оларды айыру мүмкін емес екен. Сөйтіп жүр ол өзінің үйінен біздің үйге көшіп алды, көршінің иті. Білмеймін неге екен. Бізде бір ит бар болатын, аты қарауыз, кішкентай болатын. Содан кейін
ол өліп қалды, өліп қалғаннан кейін оны көмдік қой. Көмген кезде күнде кешкісін бар, гүл теріп, гүл апарсам басына қойып жылап тұрасымын. Сонда қанша жасында? Ол шаман бастауыш сынып оқимын бір. Екінші, үшінші қасы солай істейтінмін. Итті жақсы көрген соншалықта деп. Біраз уақыт солай істей жүріп. Кішкентай кезімде жақсы бесте болғыр. Онасы ауылда 7-8 ит артынан қалмай қуып тістеп талап саған, сонан кейін фобия бар. Мен бірге жүреді ғой. Сосын кет үйі бар десем айтам солай. Ол бір кезде кетті, былай анау жақ жолмен қарап қояды маған, былай қарасам. Отворачивается. Такая собака была вообще. Өзі бізде там баня была. Сол баняға барды да, на утро. Барсақ жатыр әлі, жатыр обед әлі, жатыр. Бір кезде балар барып қараса, наркосы сдохшы уже. Балар жылап жүгіріп келіп, мама, ракелка наша там уже сдохла деп сөйтіп сосын. Енді я говорю, ну надо выбросить куда-то, десем айтады, нет. Өзі нас там росла дерево, береза, соны ерінбей, соны қазып, ішінен етіп солай сөйтіп. Көміп қойдық? Көміп қойдық, аха. Сағынастар ма? Очень до сих пор. Сол просто ол кезде не болмады ғой, фотоаппарат. Фотоаппарат болғанда түсіріп алады неге, былай, былай. Қазір бір жерде ит көрсем, соған похожи, но пока нету таких. Одан соң армандарындағы иттердің суретін салып беруді сұрадық. Әді, бір не бар еді ғой, анекдот па? Бір құлақ, бір көз, бір ұштан қарап тұр, ол не деп. Сол сияқты болып кетпесін енді. Ол неден сонда? Сиыр. А, сиыр ма? Қолма, қалама алмаға алып, білесің ба қанша тұрған, не то что сурет салу. Салсаңшы енді. Түрі балғынға құсақ қалып. Ал көрсет. Нан қайтын салуға мүмкіндік бар ма бізде? Хаски салмаймын, хаски салу үшін біраз. Онда саған хаски бермеймін. Ладно. Кішкентай хаски болды. Күлетін қалайын ба? Күлетін болсын бәрібір. Күліп тұр, өзіме похож болып кетті. Ит емес, ол кісі сияқты болып кетті ғой өзі. Бұл шығарылымның келесі бөлімінде кейіпкерлерімізге суреттегідей иттер тауып бермекпіз. Дос бола ала ма екен, бірге білейік. Сәлден соң Алақан Айдарының екінші бөлігін көреміз. Ол жерде біздің кейіпкерлеріміз иттермен тіл табысып көруге тырысады. Ал енді дәл қазір сөз кезегін Перизатқа бергім келіп тұр. Перизат, барсың ба? Егер жануар баққың келетін болса, ит пен мысықтан бөлек қандай жануарды қамқорлығыңа алар едің? Жануар болғанда мен кішкентай кезімде үйімде екі папугайым болған, бірақ өкінішке орай өлтіріп алдым шыны керек. Сондықтан да одан кейін ондай жауапкершілікті шыны керек мойныма алғым келмейді. Өйткені үй жануарларына, құстарға қарау деген мен ойымша ол да бір жауапкершілік сияқты. Қазір өзімді асырап алайын, одан кейін басқасын асырайын дейсің ба? Алмас негізі әсіл болса да негізі өзінің арқасында шындығы бар сияқты қазіргі таңда енді. Ал құрметті көрермен, назарларыңыз айбатта болсын. Ақтаудағы кафеде болған жарылыстан кейін қаладағы тамақтану орталықтарында жаппай тексеріс басталуы мүмкін. Төтенше жағдайлар департаменті шағын және орта бизнеске мораторий жариялағанда апаттың алдын алуға болар еді дейді. Құлаған зданияның ішінен қазір бер жағынан баллондарды тауыпты. Ол ана жоғарыдағы екінші этаждағыларды кім, қапталдағыларды кім, оны мен білмеймін кімдік екенін. Біздікі емес ол. Дәмхананы жалға алған Абай Әміреев ғимараттың есігін жауып кеткеннен кейін 2 сағат өткенде жарылыс болған. Алдын ала болжам бойынша газ баллоны жарылуы мүмкін, үйінде арасынан 4 баллон табылған. Үлкен кешен ішінде дәмханадан бөлек асқана, тігін цехі мен қойма болған. 200 шаршы метр аумақты күл талқан еткен жарылыстан 10-нан аса көлік бүлінді. Апат шығыны есептеліп жатыр. Осы оқиғадан кейін прокуратура қаладағы дәмханалардың қауіпсіздігін тексеруі мүмкін. Жоспардан тыс сізге рұқсат сынау болса прокуратураның рұқсат ішке және арнайы есеп болу жөнінде комитетінің
Маңғыстау облысы басқармасы бар. Солардың келісіп, егер де заңдылығын тексеріп, заңды болған жағдайда біз тексеріп бастаймыз. Абай кенішіндегі жарылысты көзбен көрген шахтерлер апаттың қалай болғанын айтып берді. Олы метаннан шөтел қысып тұншыға бастадық дейді олар. Ашалтан аман қалған кеншілермен әріптесім Аягөз Тұрсынбай тілдесті. Апатта қаза болған 6 кеншінің денелерін жақындарымен 20-ға жуық кенші облыстық мәйітханадан алып кетіп жатыр. Жерлеу рәсімі бүгін және ертеңге жоспарланған, яғни 2 күн бойы болады. Шараға кететін барлық шығындарды компания өзіміз көтереміз деп отыр. Хорошие молодые люди. Сергей Владимиров улы газ тараған шахтадан өз аяғымен шыққан жұмысшылардың бірі. Метанның тарағанын рациядан естіп, дер кезінде кері қайттым дейді ол. Алайда аз мөлшердегі газдың өзі кеншілерді есеңгіретіп тастаған. Мы вместе как раз спустились, в основном әріптесімен бірге электр жабдықтарын тексеруге кірістік. Мен төменге қарай, ол кеніштің екінші басына кетті. Сол жерден әрі қарай не істейтініміз жөнінде нұсқау күттік. 8-10 кеткенде маған ленталарды іске қос деген нұсқау келді. 10 минуттан кейін техникамыздың жұмысы тоқтап қалды. Маған кеніштің мастер хабарласып, тез арада сыртқа шығыңдар деді. Жөтелдім, басым айналды. Дәрішіп әрең есімді жидым. Шамалы кешкенде мен де әріптесім де сол жерде қалар едік. Ал Анатолий Корниенко кеніштегі апаттан жалғыз асыраушысынан айырылды. Оның шахта қожайындарына өкпесі қара қазандай. Не ставят их не это? Бұрын кеншілерді құрметтейтін еді, қазір оларға құл есебінде қарайды. Олардың бас амандығын ойлап жатқан ешкім жоқ. Біз оны жақсы азамат ретінде тәрбиелеп өсірдік. Отбасы жоқ, жалғыз басты. Біздің арқа сүйеріміз еді. Қайтыс болған соң әкімі де басшылығы да келді. Бірақ олар келгеннен не пайда? Ұлымды ешкім қайтара алмайды. ArcelorMittal компаниясы марқұмдардың неселерін жауып, студент балаларының оқуын төлейміз дейді. Әкелерінен айрылған 4 баланың екеуі әлі кәмілет жасына да толмаған. Сондай-ақ отбасыларына 10 жылдық жалақы төленбек. Кеншінің айлық табысы кемінде 200 мың деп алсақ, бұл шамамен 25 миллион теңге. Тұрғын үй мәселесі жөнінде айтар болсақ, қаза болған кеншілердің барлығының баспаналары бар. Десе де аталмыш сұрақ әлі қарастырылады. Тұрғын үй несиеге алынса, оны компания өтейді. Ем қабылдап жатқан кеншілердің саны 3-ге жетті. Шахтадан өзі шыққан тағы бір кеншінің денсаулығы нашарлап, ауруханаға жатқызылды. Барлығының жағдайы қалыпты, компания ем шығындарын да көтереміз деп мәлімдеді. Аягөз Тұрсынбай, Еркелан Тойболдин, Айбат жаңалықтар қызметі. Қарағандыдағы қайғылы жағдай трагедияның соңғысы емес, жарылыс тағы да болуы мүмкін. Мамандар солай дейді. Метан газы неге сонша қауіпті? Жалғасын ол зерттеуге тырысты. Көбінің ойлап жүргенін теріске шығарып, шындығын айтсақ, метан улы газ емес. Адам онымен уланып өлмейді. Метан жайлаған ортада оттегінің жетіспеушілігінен тұншығып өледі. Трагедия на угольных шахтах. Көмір шахталарындағы трагедиялар туралы айтсақ, алдымен метанның еркін және қоспа түрінде болатынын білуіміз керек. Сол газ тау кеніштерінің бос орнында таралады. Сол жердің атмосферадағы үлесі 20%-ға жетсе, ол жанады, тиісінше оттегін ығыстырады. Кенет таралып кетсе, оның жануына немесе жарылуына құрал сайман тасқа тигендегі ұшқын да жетеді. Күрделісі метанның түрі де иісі де болмайды. Оның таралуын анықтау қиын. Ал оған жоламай кен қорыту мүмкін емес. Себебі ол көмірдің құрамдас бөлігі, яғни көмірді түзуші газ. Сол үшін тау-кен жұмыстары басталарда алдымен сол жерден метан газы алынады. Бірақ бүкіл әлемдік тексерілген бұл тәжірибе дәл Қарағандыға келгенде қауқарсыз қалады. Сам Карагандинский уголь. Массив вмещающих пород, он очень плохо отдает метан. На примере других месторождений в мире можно говорить о том, что карагандинский уголь сложнее добывать. Тот же, допустим, американский уголь или уголь в Австралии до начала добычи будут скважины и метан выкачивают. Ну, гораздо больше у них получается извлечь этого метана до начала отработки в Караганде. Это так не работает, к сожалению. Қарағанды көмір бассейнінің бұл жұмбағын шешу үшін ғалымдар бас қатырғалы бірнеше 10 жылдық өтті. Әзірге нәтиже жоқ. Ал жұмыс барысында метанның таралғанын арнайы аппараттар ғана анықтайды. Ондай сәтте шахтадағы күйбөңтірлік уақытша тоқтатылуы міндетті. Алайда ол кәсіпорынға айтарлықтай шығын келтіреді. Қауіпті біле тұра басын бәйгеге тігіп жұмысты тоқтатпайтын басшылар да, шахтерлер де көп дейді мамандар. Жалғас Сейнолла, Айбат жаңалықтар қызметі. Бүгінге Айбат тілшілері дайындаған жаңалықтар осындай. Сіздермен бірге болған мен Перизат Шарлықасын, ал қазір шағын жарнамадан кейін Оян Қазақстан.
Оян Қазақстан таң берекелі болсын. Енді дастарханға келіп, шайыңызды сораптап, ішіп, екі түйіршік қант салып, кәдімгідей керемет отырған шығарсыздар деген үміттеміз. Бірақ біз қазір хабарымыздың жаңалықтарға дейінгі бөлімінде көрсеткен Алақан Айдарының екінші бөлімін көрсеткелі жатырмыз. Бұл жерде біздің кейіпкерлеріміз иттермен барынша тіл табысып көруге тырысады. Бірге көрейік. Біз қазір иттерді қонақтарымызға табыстап жатырмыз. Суықтан ернім қатып қалды. Дәл қазір міне бір қатарға тұрып сайыстың бірінші кезеңін бастаймыз. Кет-кет, тұрамыз, бір қатарға тұрайық. Бір қатарға. Достар, біз ары қарай жалғастырамыз. Бізде иттерді міне бердік. Бір қатардың бойында тұрып жатырмыз. Айман ханым, Айман ханымға барайық. Айман ханым, қалайсыз? Дуся нельзя. Дуся нельзя. Ханым, еті Дуся екен? Дуся бұл орысша түсінетін сияқты, қазақша түсінбейді. Қалай сізге мына жақта? Ойбай, мынан, ей, мен ғой хозяйкаң сен. Бері кел. Дуся, мында кел. Жарайды, онда достықтарыңыз ары қарай жалғастыра беріңіздер. Әсел ханым, сонымен сіз қалайсыз? Сізді үйреніп қалды ғой, деймін. Аты кім екен? Аха, Жужа. О, Жужа. Осы мен есіме келді. Жужа. Добрая такая, хорошая. Үйреніп қалдыңыз ба? Үйрендім. Ал онда Жужа Әсел ханыммен бірге жаттығуыңды жалғастыра бер. Ары қарай. Бізде Құдай берген, о, өзіңмен түсі бірдей екен. Блондин. Опа, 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 опа. Нан, жоқпындық. Сонымен сен кімнің аты кім? Біздің есіміз кім? Кім? Өз айтат. Кім сенің атың? Кнопка. Кнопка, көрдің ба? Өз айтат. Достықтарыңыз қарай, алғаш жатыр ма, жақсы жатыр ма? Не, орташа. Ал фобия ше, кішкене қорқынышша қалай өзі? Кішкентай болғасын енді маған жаңа инструкторлар келіп үйретіп айтты. Кішкентай болғасын ондай аса қатты қорқыныш жоқ, мен бірнәрсе болса ауырып тұрсаймын. Қой, ондай жоқ. Бұл жерін кесіп тастаймыз. Ең сұлу жұп сияқты. Иә, бір-бірімізге қатты ұқсаймыз ғой. Ең әдеміз. Ой. Шақтасатыр екен, иә? Леся, иә? Екеуміз бірден достасып келдік. Как бір-бірімізді тапқандай болдық. Есім жүн-жүн, но ладно, что ж, пике. Леся да дайын сияқты. Онда біз қазір инструкторды жеке-жеке жұптарына апарамыз да, дайындықты бастаймыз. Сонымен біз не Станислав Мырза мен Айман апайдың ортасына келдік. Айман апай, қалай болып жатыр? Бәрі керемет, күшті, біз достастық. Әуелгі кезде кішкене нелеу болып еді? Қазір жақсы? Қазақша түсіне ме екен? Қазақша түсінеді, арасында сөйлеп қоямын, қой деп. Сонымен, аға Станислав Мырза, қандай кеңестеріңіз бар? Кеу баш сайы отыр? Ну, смотрите, в первую очередь... Ең алдымен иттің үстінен төніп қарамаңыз, бұл қысым түсіреді. Одан соң сөйлескенде эмоционалды орташа деңгейді ұстаныңыз. Бәйек болудың қажет жоқ. Сонымен біз Әсел ханымға бара жатырмыз, ол Жужа мен дайындығын жалғастырып жатыр екен. Әсел ханым, қалайсыз? Жақсы. Сонымен, Станислав, қандай кеңестеріңіз бар? Иттерді серуендетіп жүргенде олардың айналаны зерттеп тімсікілеуіне ерік беріңіз. Бұл олардың жүйкесін тыныштандырады. Ескелеп болып, сізге қараған кезде ғана әңгімелесуге болады. Өй, неге бұтыңа қысып алдың? Біз кнопкамен осы жердің бүкіл ауласын аралап қайттық. Өте белсенді ит екен. Қызқұмар қарды бірінші рет көріп тұрмын. Қызқұмар. Қызқұмар емес. Ал онда Станислав Мырза, айтыңызшы, все ли правильно? Чувствуется уже уверенность. Қарым-қатынаста сенімділік байқалады. Дегенмен оқыс қимылдарды азайту керек. Сарт-сұрт әрекет көбейсе, иттің сізбен байланысқысы келмейді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Бізде Балғын қазір Леся мен дайындығын жалғастырып жатыр. Балғын қалай болып жатыр? Күшті болып жатыр. Иә, жаңадан ренжіп қойған бір ит. Соған настроениесі болмай жатыр. Иә, серьезно. Станислав, как думаете, что? Мне вот в первую очередь понравилось, как вы общаетесь. Сіздердің қарым-қатынастарыңызда мін жоқ. Басында иттің қысылып ұялуы мүмкін. Бірақ уақыт өте келе бәрі жақсы болып кетеді. Бүгін ақ өте пиясы не да.
Сонымен, достар, біз қазір Корей сериалы «Кальмар» ойнындағы қызылтыс, жасылтыс ойнын сынап көрмекпіз. Біздің иттеріміз бен қонақтарымыз қалай бір-біріне бауыр басты екен, үйрендім екен, соны көремін. Станислав Мұрза сырттай бақылап тұрады, ал мен алдыға артқа қарай бұрылып ойынды жүргіземін. Мугуа кочи пиасымида. Стой. Аха. Мугуа кочи пиасымида. Бәрі жақсы жатыр ма? Керемет. Мугуа кочи пиасымида. Ары қарай. Мугуа кочи пиасымида. Өй, бәрі өт кетті ғой. Әсел ғаным қалып қойыңыз. Ничего, жарит. Сонымен біздің ойынымыз өзінің соңына жетті. Меніңше бәрі достасып жақсы болған сияқты. Станислав Мұрза, өзіңіздің қорытынды сөзіңіз айтсаңыз. Все прошло отлично. Бәрі тамаша өтті. Қатысушылар да сенімдірек бола түсті. Иттерге бұйырып сөйлемей, таза ниетпен бір деңгейде сөйлесе алсаңыздар, достықтарыңыз тезірек беки түседі. Сонымен сен кішкентай кезіңдегі жаңағы фобияға, қорқынышты сәттерге осындай итпен жұмыс істеу бір оң әсерін берді ме? Фобия болғанда енді осындай деңгейдегі иттер болса, фобияны жеңдім деп ойлаймын. Бұдан үлкендеу болса, әрі қарай тағы жұмыс істеу керек. Өзіме де итке де бір психолог қажет дейсің ғой. Қазір енді кнопка. Шынымды айтайын, бауыр басып қалдым. Енді өзім түстес боласын ба? Сонымен міне біздің бүгінгі ойынымыз өз соңына жетті. Әр таң мүмкіндік өзгеруге, өзгертуге міндетті түрде кішкентай достарымызға қамқор болыңыздар. Қайырлы таң дейміз, арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, эфирде Оян Қазақстан. Бұл ең үздік ақпараттық танымдық шоу бағдарламасы. Неге үздік? Себебі бізді сіздер көресіздер, құрмет көрермен. Сіздердің арқаларыңызда ғана біз үздікпіз. Рахмет, алғыс айта кету керек міндетті түрде біздің сүйікті көрермендерімізге. Егер осы уақытқа дейінгі біздің сюжеттерімізді көріп үлгермеген болсаңыздар, әлеуметтік желімізге жазылыңыздар. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok бәрінде бармыз. Ал енді дәл қазір бізде таңғы позитив пен таңғы спортты қосқан Гогидің ерекше сюжеті Гоги Джайзерде бүгін жүзудің құпиясымен бөліседі екен. A few moments later. Гоги Джайзердің сүйікті көрермендері. Бүгінгі таным менің бассейнде басталды. Маған жүзу спорты туралы Рияд айтып береді. Бастасаңыз болады. Плавание очень многофункциональный вид спорта. Жүзу денсаулыққа жан-жақты әсер ететін спорт түрі. Жүзумен кез келген жастан, тіпті туғаннан бастап та айналысуға болады. Профессионалды түрде қанша жастан бастауға болады? Балалар кәсіпқой спортқа 6-7 жастан келеді. Денсаулыққа қалай көмек түседі? Плавание, в принципе, помогает. Бұл спорт арқылы барлық бұлшық етіске қосылады. Бірінші тыныс алуға көбірек көмектеседі. Өйткені, іс жүзінде ешқандай спортта жүзудегідей өкпе қозғалмайды. Мұнда көлденең жатып, өкпемен жұмыс істейміз. Бұл тарихи сәт. Бүгін мен жүзу үйренем. Кеттік. Держимся руками за борт. Қолымызбен шетінен ойыстан екі қолмен ұстаймыз. Біз бастайтын бірінші нәрсе демді тартып шығару. Екі қолмен ұстап тұрамыз, тыныс алып басымызды төмен түсіреміз. Мұрын арқылы демімізді шығарамыз. Көрейік. Следующее, что мы с вами попробуем. Сізбен біздің ендігі үйренетініміз аяқпен қозғалтып жүзу.
Я ал арықтауға. Менің жиі қоятын сұрағым, арықтау көмектеседі ме? Очень помогает похудеть, особенно девушкам, но... Бұл әсіресе қыздарға салмақ жоғалтуға көп көмектеседі. Бірақ қыздар жүзуден кейін иығы үлкейіп кетеме деп қорқады. Шын мәнде бұл қате түсінік және миф. Егер қыздар әуесқой жүзумен айналысса, иық кеңеймейді, тек белін қиылып шығады. Следующее, что мы с вами попробуем. Енді жүзіп көрейік, тек аяқпен қозғалтамыз. Қол алдыда терең тыныс аламыз, басымызды төмен түсіріп, аяқтарымызбен жұмыс істей бастаймыз. Бірінші ретке өте жақсы. Гогидің ерлігімен осында керемет позитивтілігіне қарап үшіменде қуанасың, таңын осыдан кейін қалайды, тәтті әлі берекелі болмай бәч? Я, Гоги нағыз эфирдің соңына қарай тұздық болды. Жұмысқа жиналып жатқан, жұмысқа кіріскелі отырған көрерменіміз тура Гоги сияқты бір батылдықпен көз қорқақ қол батыр деп тұр, жұмысқа кіріседі. Ал біздің бүгінгі эфиріміз осымен тәмам, құрметті көрермен. Ойбу, біздің жаңды жаңықтарымыз бар ғой, айтып өтуіңіз керек. Я, мен бастап оқып жүрейін. Италиялық PureSoul компаниясы кофе дәндерін күн энергиясымен қуыру әдісін ойлап тапты. Инновациялық технология авторлары бұл үшін 6 жыл уақыт жұмсаған екен. Кофе дабылдың айналғанынан немесе ыстық ауаның соғуынан емес, ол күн сәулесіне қызып қуырылады екен. Аталмыш компанияның технологиясы қымбат тұратын кофе қуырғыш термодинамикалық құрылғылардың санын азайтуға арналған. Британиялық рок-музыкант әнші Джордж Харрисонның бала кездегі үйі аукционға қойылды. Бұл үйге Битлз тобының гитаристі 1949 жылы 6 жасында көшіп келген. Одан бөлек бұл үйде Харрисон, Пол Маккартни, Джон Леннондар дайындықтарын өткізген екен. Әлемге атағы келе музыкалық ұжымның біраз әндері де осы үйде жазылған. Аукцион ұйымдастырушысы Пол Файрвезердің айтуынша, жылжымалы мүлік 160 мыңнан 200 мың фунт стерлинг аралығында бағаланып отыр. Осындай бағалы жаңалықтар, бағалы кеңестер көп болсын, бізбен бірге болыңыздар. Кеудемізде кеңістікті тек позитивке толтырайық. Ертеңге дейін сау! Оян Қазақстан!